2024 жылы балалардың есепшотына ұлттық қордан 316 миллиард теңгеден астам қаражат түседі Қомақтақша 7 миллионға жоқ балаға теңдей бөлінеді бұл туралы ұлттық банктің төрағасы тимур сүлейменов мәлімдеді Бейл 18 жасқа толатын 304 мүмінен астам жас өспірім қордан түскен қаражатты пайдалану мүмкіндігіне е. олар жиналған қаржыны білім алуға немесе баспаналы болуға жұмсай алады ал кәмелетке толмағандардың арнайы шоттарына ұлттық қордан төлемдер екі аптадан кейін яғни бірінші ақпаннан бастап түсе бастайды банк төрағасы бағдарламаның операторы бірінғай жинақтаушы зейнетақы қоры қазір тізімді сәйкестендіріп жатқан жеткізді ақшаның түскенін егов сайтынан немесе мобильдік қосымшасына кіріп тексеруге болады мы проводим сверку біз қазір нақты есеп жүргізіп жатырмыз әр өңірде күн сайын балалар дүниеге келіп жатыр сондықтан бұл үлкен ақпараттық жүйе өте ауқымды жұмыс оның үстіне үкімет кейінде бір заңға тәуелді актілер бар оны қантардың аяғына дейін қабылдайды сонымен біздің барлық жүйелеріміз дайын биыл шамамен 7 миллионға жуық балаға есепшот ашылды 2024 мың жиырма төртінші жылы балаларға миллион доллар бөлінеді